بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İmam Şatibi rahimahullohdan mына bir so'zini keltirib ketib jön ko'rib o'tirdim. İmam Şatibi rahimahulloh o'zining Al-I'tisam kitobi, Al-Muvaffaqat kitobi 4-tom 294-betinde aytadi. İnne vücudal adilla bin-nisbati ilal muqallidin ve adamaha sawa. إذا كانوا لا يستفيدون منها شيئا فليس النظر في الأدلة والاستنباط من شأنهم ولا يجوز لهم ذلك البتة. إن وجود الأدلة بالنسبة للمقلدين مقلد كقاتست دليل بولوا وعدمها بولما سواء بالناس جدا. إذا كانوا لا يستفيدون منها شيئا سبب الله ودان يشخن فايدة على الميدا. فليس النظر في الأدلة والاستنباط من شأنهم. Sol şunda ol dalil qarau, ayatda hadisga qarau, odan bir hukm chiqaruv ularning isi emas. Wala yajuzu zalika lahumul batta. Jane ularga bu ruxsat emas dedi. Ruxsat emas. Sol shunda muqallid odamning kelib daliling barma deb dalil so'ravi oған mındet narsa emas. Bizde hozirgi кезде dalilini so'ra deb birdan. Dalilini so'ra deb. Dalil so'rau muqallidga mındet emas. Muqallid mındeti imamning bergan fatvosimen juru. Onun mındeti sol gana. Ol so'ragan kunda de ol hech narsa o'zgartmaydi. Sebebi oğamdan da hadis bar dedi. Ol hadisning birinchidan qay yerda ekanini tekshira olmaydi. Ol joyinda ulamalar ne deganini tekshira olmaydi. Ol hadisning darajasini tekshira olmaydi. Hech narsa tekshira olmaydi. Odan keyin nesini so'raydi? Жаққана да бір түсінген сияқты басына изеп қояды болды. Сол үшін де ол адамдар жалпы екіге бөлінеді: мужтахид, мұқаллид. Енді бүгін тоқталатын нәрсе ол даиф хадис. Даиф хадис. Шариғаттағы біздің дініміздегі орны қандай? Қазіргі кезде адамдарда сондай түсінік болған, кейбіреулердің еңбектерінің арқасында, кейбіреулердің уағыздарының арқасында даиф хадис десе болды, оған мауду хадис елестейді. Мауду, яғни тоқыма хадис. Даиф хадис дегеніміз ол сахих немесе хасан хадистің шарттар табылмаған хадис. Даиф хадис болып есептеледі, оның түрлері өте көп. Бірақ бізде қазіргі кезде даиф хадис десе, недостоверный деген сөз естісе болды, оны бір тоқыма, жалған хадис ретінде қабылдайды адамдар. Шариғатымызда оның ешқандай орны жоқ сияқты қарайды. Ал ғұламаларымыз бұл мәселеде не деген негізі? Негізгі ғұламалардың ұстанымы даиф хадис bir meselede bolsa, bir meselede daif hadis var, başka hadis yok. Bunday жағдайда İmam Abu Hanife, İmam Malik, İmam Ahmadlar daif hadispen amal etуді maqul көреді. Halal haram meselede, halal haramı қатысты meselede de. Yani көпшілік ғұламалар, әсіресе muhaddisler halal haramda daifпен амал етілмейді деген сөзді айтады. Бірақ фақих ғұламалар, фиқ ғұламалары, оның ішінде имам Абу Ханифа бар, имам Малик бар, имам Ахмад бар. Бұл кісілерде бір мәселеге қатысты даифтен басқа хадис болмаса,
онда сол хадиспен амал етіледі және ол қиястан жоғары тұрады. Және сондай-ақ бұл имам Абу Дауд, имам Насаи, имам Ибн Аби Хатимдердің де мазхабы, бұл мәселедегі ұстанымы. Мысалы, Ханафилерден мысал келтірсек, намазда дауыс шығарып күлу мәселесі. Намазда дауыс шығарып күлу мәселесі. Бұған қатысты хадис даиф, әлсіз хадис. Бірақ Ханафи мазхабында намазда дауыс шығарып күлген адамның намазы бұзылады және дәреті бұзылады. Не үшін дәреті бұзылады? Намазы бұзылатыны түсінікті. Бірақ не үшін дәреті бұзылады? Егер қияспен алатын болсақ, онда намаздың сыртында дәретті бұзбаған нәрсе намаздың ішінде бұзбау керек. Намаздың сыртында сіз қарқылдап күлсеңіз, даусыңыз шығарып күлсеңіз, дәретіңізді бұзады ма? Дәретті бұзбайды. Неге намаздың ішінде ол бұзады? Намаздың ішінде де бұзбау керек, қияспен алатын болсақ. Бірақ бұған қатысты даиф хадис болғандықтан да имам Абу Ханифа қиясты тастап, осы хадиске амал еткен. Осы хадиске амал етеді. Ол кісі келіп, бұл хадис даиф, неге бұл хадиспен үкім еттің деуге ешкімнің ақысы жоқ, ол орынсыз нәрсе. Ол кісі оның даиф екендігінен хабар жоқ, хабарсыз емес. Бірақ ережесі сондай. Егер шамасы жеткен адам, сол ережеде ол кісімен тартысу керек. Имам Ахмадта да сондай, имам Маликте де сондай. Мысалы, мұхаддистерде мурсал хадис даифтың бір түріне кіреді. Мурсал хадис дегеніміз санаттан сахаба түсіп қалады. Табиин пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты деп риуаят етеді. Тікелей. Бұның себебіне қатысты кейде бір табиин, мысалы 10 шақты сахабадан естуі мүмкін, соны әрқайсының атын айтып отырмастан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты деп айтуы мүмкін. Екіншіден, көпшілік ғұламалар мурсал хадисті құжат деп алуының себебі ол жерде санаттан түскен адам, санаттан түсіп қалған адам тізбектен сахаби. Ал сахабидің әділдігінде ешкімнің күмәні жоқ. Оның хадис қабыл етіледі. Сол үшін де негізі сахабаларға келген кезде ол сиқа ма, сиқа емес па, хадис қабыл етіледі ме, етілмеді ме деген ізденіс жүрмейді. Ас-сахабату куллухум удул. Бұл ғылымда келісілген мәселе. Сахабалардың барлығы әділ, сахабалардың барлығы сенімді, олардың хадис қабыл етіледі. Енді бір табиин екінші бір табииннен естуі де мүмкін. Екінші бір табииннен де естуі мүмкін. Ол да ихтимал бар. Енді жалпы ол мәселе кірмей қойып, жалпы даиф мәселесінде имам Ибн Наджад аль-Хамбали рахмахуллах Шархул Каукабил Мунир кітабының 2-ші том 573-ші бетінде айтады. Имамның сөзін айтады. Тариқи ласту ухалифу ма да'уфа мин аль-хадиси иза лам якун фил баби ма ядфa'у. Егер бір мәселеде даиф хадис келсе, және оған қарсы ешқандай хадис келмесе, мен даифқа қарсы шықпаймын деді. Даифқа қарсы шықпаймын. Бұл имам Ахмад рахимахуллахтың ұстанымы. Ибн Хазм рахимахуллах өзінің Мухалла кітабында айтады. 4-ші том 148-ші беті. وهذا الأثر في دعاء القنوت وإن لم يكن مما يحتج بمثله فلم نجد فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم غيره. Құнуттағы дуа мәселесіне қатысты айтады. Бұл хадис құжат ретінде жүрмейтін хадис болғанымен, ол сияқты хадистер құжат ретінде жүрмегенімен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген бұдан басқа хадис таппадық деді. وقد قال الإمام أحمد имам Ахмад рахимахуллах айтты дейді. ضعيف الحديث أحب إلينا من الرأي.
әлсіз хадис ижтихадтан абзал деп айтты дейді. Әлсіз хадис ижтихадтан абзал. Имам Ибн Хазм айтады: "Ва бихаза нақул". Және бізде осы ұстанымды ұстанамыз дейді. Енді бір мәселеге қатысты даиф хадис тұрса, сахих хадис жоқ, хасан хадис жоқ, және ижтихад ету тұратын болса, онда біз даиф хадисті аламыз дейді. Және имам Ибн Хазм имам Ахмадтың басынан өткен мына қиссаны келтіріп, баласы Абдулла әкесінен сұрайды: "Саалту аби ани ар-раджул якуну би баладин ла яджиду фиха илла сахиба хадисин ла я'рифу сахихаху min saqimihi wa ashab ar-ra'yi fatanzilu bihi an-nazila man yas'al". Әкемнен сұрадым дейді, бір кісі бір ауылда, бір қалада болса, ол қалада хадис иесі бар, бірақ хадисінің сахих даифтығын білмейді, әйтеуір жаттап алған. Және екіншісі ашхаб ар-ра'i, яғни ижтихад иесі. Фатанзилу бихи назила, басына бір мәселе түссе, ман ясал, қайсысынан сұраймын деп. Фақала аби ясалу сахиб ал-хадис ва ла ясалу сахиб ар-ра'i. Хадис иесінен сұрайды, ижтихад иесінен сұрамайды дейді. Даифул хадис ақуа мин ар-ра'i. Себебі әлсіз хадис ижтихадтан күштірек дейді. Және бұны имам Сахауи рахимахуллах Фатхул Муғис кітабында да келтіреді. 1-ші том 80-ші беті. Яғни бұл кісілерде бір мәселеде сахих хасан хадис болмаса, даиф хадис болатын болса, үкімге қатысты, онда ол кісілер даиф хадисті алады. Даиф хадисті алады. Имам Абдуллах ас-Сиддиқ ал-Гумари рахимахуллах өзінің ар-Радд ал-Мухкам ал-Матин ala китаби al-Qawl al-Mubin ли Мухаммадин al-Мухаймир деген кітабында 193-ші бетінде айтады: "Ва қаулухум ал-хадису ад-даифу ла ю'малу бихи фил ахкам лайса ala итлaqиhi кама яфхумуху галибун нас ау куллухум". Ахкамда, яғни үкімдерде, халал харам деген мәселелерде даиф хадиспен амал етілмейді деген сөз лайса ala итлaqиhi. Ол ala итлaqиhi деген қалай түсіндірсек болады? Жалпылама сөз емес дейді. Яғни ешқандай шектеу қойылмаған сөз емес дейді. Кейбір адамдар, немесе көпшілік адамдар түсінгендей. Ва фи мактабатина нусхатун хаттия мин китабин юсамма ал-Ми'яр. Бізде қазір библиотекамызда, кітапханамызда Ал-Ми'яр атты кітап бар дейді. Және ол имам Ибн ал-Мулаққин рахимахуллахтың кітабы болуы әбден мүмкін дейді. Яғни ол аты жазылмаған, бірақ енді почеркі жағынан, жазу стиль жағынан сол имам Ибн ал-Мулаққиннікіне қатты келеді. Ол 800-ші хижри жылда өмір сүрген ғұламалардан. Кітабында хадистерді келтіреді. Фиқи баптарға қатысты. Фиқи баптармен хадисті реттеп келтіреді. Және әрбір бапта, мына үкім бабы дейді, сол бапта хадис келтіреді. Даиф хадис. Имамдарымыз алған хадистерді. Сол 4 имам бірдей алған, немесе жеке имам алған хадистерді сөйтіп келтіріп шығады. Және оның даифтығын ішінде баяндап береді. Имамдарымыз даиф хадистерді негіз алған. Даиф хадисті алған. Және екінші даиф хадиске амал етілетін жердің бірі, бір сахих хадис келсе, бірақ мағынасы анық емес, ихтималды, әртүрлі түсінуге болатын. Басқа бір хадис келсе, соның ішіндегі әртүрлі ихтималды мағыналардың бірін тәржих жасап келеді. Мына мағынада деп. Яғни мұхтамил болған, әртүрлі ихтималды түсінуге анық болмаған хадисті екінші даиф хадис баяндап келеді. Бұлай деп. Ол кезде даиф хадиспен амал етіледі. Бұны көптеген имамдарымыз айтып кетеді. Мысалы, имам Байхақи рахимахуллах өзінің Әл-Мадхал иля далаили нубуа кітабының
соңғы беттерінде айтады. Кітап Ад-Далаил кітабы 1-ші том 96-ші бет. أردت والمشيئة لله تعالى أن نجمع بعض ما بلغنا من معجزات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ودلائل نبوته. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның муъжизалары және пайғамбарлығына дәлел болатын пайғамбарлығының ишараттары қатысты келген хадистерді жинауды қаладым дейді. Муъжизат деген нәрсе бар және далаил дейді. Далаил нубуа ол пайғамбардың белгілері. Пайғамбар екендігіне белгілер. Мысалы, Абу Суфиян радиаллаху анху Шамда болған кезде Шамның патшасы шақырып алып Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жайында сұрайды. Оған кедейлер ерген ба, байлар ерген ба деді. Кедейлер ерген, оның әкелердің арасында мынандай болды ма, жоқ, былай болды ма, оның дініне кірген адам шықты ма? Яғни біраз сұрақтар қояды. Ол бұл сұрақтарды не үшін қойып жатыр? Себебі бұл нәрселер пайғамбарлықтың белгілері. Яғни оны далаил нубуа дейді. Мысалы, оның шыншыл болуы, оның ешқандай жалған сөйлемеуі, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбар болмай тұрған кезінде де Мұхаммад ал-Амин, шыншыл Мұхаммад деген атқа ие болған еді. Бұның барлығы далаил нубуа. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбар екендігін растайтын нәрселер. Соған қатысты далаил нубуа және муъжизаттарын жинауды қаладым дейді. Аля нахви ма шараттуху фи мусаннафати мин ал-иктифа bis-сахих мин ас-сақим. Және өзім кітаптарымда өзіме шарт еткендей сахих хадистерді келтіремін дейді. Одан кейін айтады: Илля фима ла яттадиху al-мураду мин ас-сахихи ау al-ма'руфи дунаху фауридуху. Тек қана егер сахих хадистегі мағынасы мәлім болмаса, онда даиф хадисті келтіремін дейді, соны баяндау үшін. Ашықта баяндау үшін даиф хадис келтіремін дейді. Имам Науави рахмахуллах өзінің Ал-Маджму' шарх ал-Мухаззаб кітабында айтады. 1-ші том 100-ші бет. Уат-тарджиху бил-мурсали джаиз. Мурсал хадиспен тарджих жасау джаиз дейді. Ал имам Науавида мурсал даифтың бір түрі. Не ол кісіде бұл мәселе мәшһүр. Имам Ибн Джузай ал-Малики рахмахуллах өзінің Ат-Тасхил тәфсирінің мұқаддимасында муфассирлердің арасында, мысалы, бір аятқа қатысты әртүрлі тәфсирлер кетеді. Соның қайсысы күштірек екен тәржих жасаудың 12 түрін келтіреді. Бұлай тәржих жасаймыз, бұлай тәржих жасаймыз деп. Сол кезде соның бір түрін айтады. فإذا ورد عنه عليه السلام تفسير شيء من القرآن عولنا عليه. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан сол аятқа хадисті тәфсир келген болса, хадисінде соған арқа сүйіміз дейді. ولا سيما إن ورد في الحديث الصحيح. Әсіресе сахих хадисте келсе дейді. Әсіресе сахих хадисте келсе. Яғни әсіресе сахих хадисте келсе дегеннен, даиф хадиспен де келілетін болса, оны таржих жасауға аламыз дегені. Ар-Рухат кітабында Ибн Қайим ал-Джаузия, Ибн Тайман шәкірт. Ибн Қайим ал-Джаузия өзінің Ар-Рух кітабында өлген адам, қайтыс болған адам, тірі келген адамдардың зияратын сезінеді ме, олардың дауысын естиді ме деген мәселеде я естиді дейді. Я естиді. Енді оған қатысты келген хадис, имам Ахмад ол жерде даиф хадисті дәлел ретінде алады. Даиф хадис дәлел ретінде алады. Ол тәлқин хадисі. Тәлқин, яғни өлген адамға пәленші деп көміп болғаннан кейін тәлқин жасау. Өлмей тұрып емес, өліп болған көмілгеннен кейін. Яғни имамдарымыздың даиф хадиспен амал ететін жерлері бар екен.
амал ететін жерлер біріншісі имам Абу Ханифада, имам Маликте, имам Ахмадтарда бір мәселеге қатысты сахих хадис, хасан хадис келмесе, даиф хадис келсе, даиф хадисті олар қиястан жоғары қояды. Яғни ол хадиспен амал етеді. Екіншісі таржих жасау мәселесі. Таржих жасау мәселесі. Және үшінші мәселе ол фадаил амал. Фадаил амал. Яғни мынау амал істесең жақсы, абзал, сауабы көп деген мәселе. Ол жерде халал харам мәселесі емес. Бұны фадаил амал дейді. Фадаил амал деді даиф хадиске амал етуге болады. Біз қазір даиф хадис деген кезде бұл даиф хадистің амал етуге жарау үшін екі шарты бар. Біріншісі имамдарымыз айтады, шадиду даф болмау керек дейді, қатты әлсіз болмау керек. Яғни санадында өңшең жалғаншылар болмау керек. Және екіншісі мауду хадис болмау керек, тоқыма хадис. Тоқыма хадис ол даиф хадистердің ішіндегі ең жаманы. Тоқыма деген Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям оны айтпаған, өтірік ойдан құралған нәрсе. Мен кадаба алейя мутааммидан фалятабауа мақадаху минан нар. Кім егер менің атымнан әдейілеп жалған сөйлейтін болса, тозақтан өзіне орын дайындай берсін дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Енді үшінші мәселе ол фадаил амал. Фадаил амалда да амал етіледі. Имам Камал ибн al-Humam al-Hanafi рахмахуллах өзінің Фатх ал-Қадир кітабында 1-ші том 417-ші бетінде айтады. Al-istihbab yathbutu bid-da'if ghayr al-mawdu'. Istihbab, яғни мустахаб деген үкім даиф хадиспен сәбит болады деді. Қалай аударамыз сәбит болады деген? Бекітіледі дейміз ба? Даиф хадиспен бекітіледі. Дуна ғайр ал-мавду'. Бірақ тоқыма болмау керек деді. Бізде Ханафи мазхабында мойынға масих тартудың үкімі не? Мойынға масих тартудың үкімі қандай? Мустахаб амалы. Оған қатысты сахих хадис бар ма? Оған қатысты сахих хадис жоқ. Хадис даиф. Енді бізге біреулер келеді да қазіргі күнде мойынға масих тарту бидат деді. Неге бидат десең, оған қатысты хадис даиф деді. Біздің имамдарымыз айтып жатыр. Ол әлгі екі шарт табылса, мауду болмаса, және қатты әлсіз болмаса, онда амал етуге болады деп жатыр. Және мустахаб деген үкім бекітіледі деп жатыр. Біздің Ханафи мазхабында оны ешкім уәжіп деп жатқан жоқ, оны ешкім сүнна муаккада деп жатқан жоқ. Мустахаб деп жатыр. Ханафилер мойынға масих тарту мустахаб деген кезде ол хадистің даифтығын білместіктен айтқан жоқ. Бірақ ережелері сондай. Кімде-кім бұл мәселені жоққа шығарғысы келсе, онда ол кісілермен ережеде таласу керек. Ережеде таласу керек. Оған келіп тұрып, хадисің даиф десе, Алла разы болсын, білем даиф екен деді. Даиф екен білем, бірақ бізде осында ереже бар деді. Келіп, оны отрицать етіп, оны келіп, оны бір бидатқа шығару, негізі ол надан адамның тірлігі. Надан адамның тірлігі. Олардың ережесін, еш нәрсе білмегендіктен де сол нәрсені істеп жатыр. Имам Ал-Хатиб ал-Бағдади рахмахуллах өзінің Әл-Кифая кітабында айтады. 133-134 беттерде айтады. قد ورد عن غير واحد من السلف أنه لا يجوز حمل الأحاديث المتعلقة بالتحليل والتحريم إلا عمن كان بريئا من التهمة بعيدا عن الظن. Көптеген сәләфтардан келеді, сәләф уламаларынан дейді, халал харамға қатысты мәселеде хадисті тек қана тухматтан, яғни жаладан ұзақ болған, күмәннан ұзақ болған, жалған сөйледі деп айыпталмаған адамдардан алу керек дейді. وأما حديث الترغيب والمواعظ ونحو ذلك فإنه يجوز كتبها عن سائر المشايخ. Ал тарғиб тархиб мәселесінде
яғни мынаны істесең сауабы мынанша, мынаны істесең күнәсі мынанша деген сияқты тарғиб тархиб деген тарғиб бір нәрсеге қызықтыру, тархиб қорқыту. Тарғиб тархибке қатысты келген болса, уағызға қатысты келген болса, онда яджузу катбуху ан сайрил машайих, басқа әлгі дәрежеде болмағандардан да жазуға болады дейді. Және одан кейін имам Суфиян ас-Сауриге санадын жеткізіп келіп айтады. Имам Суфиян ас-Саури айтады дейді: لا تأخذوا هذا العلم في الحلال والحرام إلا من الرؤساء المشهورين بالعلم الذين يعرفون الزيادة والنقصان. Бұл ілімді халал харамға қатысты тек қана әйгілі болған білімде сенімді адамдардан алыңдар деді. فلا بأس بما سوى ذلك من المشايخ. Ал енді бұдан басқа мәселелерде жай машайихтер, ол хадис ғылымында шайх деген кезде яғни ол сиқа емес, былай жай адам деген мағынада келеді. Бізде шайх десе енді ол үлкен не болып есептеледі ғой. Ал хадисте шайх деген сөз ол сиқа емес, ол бір керемет деңгейдегі адам емес, жай адамдардың бірі. Хадис алынады, кей кезде алынбайды деген сияқты. Ол мәселелер кітаптарында имамдарымыз айтып кетеді. Сол әртүрлі лақаптар келеді. Пәленші қалай десе былай деп айтылады, былай деген сияқты. Оған қатысты имам Лакнауи рахмахуллах, ханафи ғалымдарынан, Индияда өткен, сол кісінің ар-рафъ ва такмил фил жарх ва таъдил деген кітабы өте керемет. Және имам Ал-Хатиб Ал-Бағдади рахмахуллах санадымен имам Ахмадқа жеткізіп келіп айтады. Имам Ахмад айтты дейді: "Иза руина ан Расулиллахи фил халали вал харами вас сунан вал ахкам ташаддадна фил асанид." Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан халал харамға, сүннетке қатысты, үкімдерге қатысты хадистерді риуаят етсек, санадында қатты тұратын едік дейді. وإذا روينا عن النبي في فضائل الأعمال وما لا يضع حكما ولا يرفعه تساهلنا في الأسانيد. Ал егер фадаил амалға қатысты бір үкімді сәбит қылмайтын, бір сахих хадистерде келген үкімді жоққа шығармайтын мәселелерге қатысты болса, санадында жеңіл қарайтын едік деді. Санадын тексеруде сәл жеңілірек қарайтын едік деді. Имам Ал-Хафиз Ал-Ирақи рахмахуллах былай дейді: أما غير الموضوع من الحديث فجوز التساهل في إسناده وروايته من غير بيان ضعفه إذا كان في غير الأحكام والعقائد بل في الترغيب والترهيب من المواعظ والقصص وفضائل الأعمال ونحوها. أما إذا كان في الأحكام الشرعية من الحلال والحرام وغيرها أو العقائد كصفات الله تعالى وما يجوز ويستحيل عليه ونحو ذلك فلم يروا التساهل في ذلك. Bunun sözün İmam İbn Salah rahmetullah özünün mukaddimesinde keltiredi. Егер hadis mavdu болмаса, имамдарымыз санадында тасахул дейді, яғни сәл жеңіл қараған дейді. Егер ол халал харамға, үкімге қатысты, ақидаға қатысты болмаса дейді, тарғиб тархибке қатысты, уағызға, қисас, яғни кейбір оқиғалар, фадаил амал келген болса дейді. Ал бірақ халал харамға қатысты келсе, ақидаға қатысты келсе, Алла субхана ва тағаланың сифаттарына қатысты келсе, Аллаға ненің жайыз, ненің мұстахил екен жайында келетін болса, онда ғұламаларымыз ол жерде жеңіл қарамаған дейді. Жеңіл қарамаған. Имам Науави рахмахуллах өзінің Азкар кітабында айтады: Әл-Амр бил ихлас ва хусн ният атты фасылда тармағында: قال العلماء من المحدثين والفقهاء وغيرهم. Muhaddis, faqih және басқа да ғұламалар айтқан дейді: يجوز ويستحب العمل في الفضائل والترغيب والترهيب بالحديث الضعيف ما لم يكن موضوعا. Амал етуге болады және мустахаб дейді. Фадаилда, тарғиб тархибте даиф хадиспен амал ету мустахаб. ما لم يكن موضوعا, тоқма болмаса. وأما الأحكام كالحلال والحرام والبيع والنكاح والطلاق وغير ذلك فلا يعمل فيها إلا بالحديث الصحيح والحسن. أبر حلال حرام غاتستا, نيكي غاتستا, طلاق غاتستا قلتن بوسا يكون صحيح حديث بين جنا حسن حديث بين عمل تلتيت إلا أن يكون في احتياط في شيء من ذلك.
тек қана егер ixtiyat тұрғысынан болатын болса, онда болады деді. Ixtiyat тұрғысынан болса болады деді. Яғни фадаил аъмал мәселесінде де имамдарымыз даиф хадиспен амал етуді жайыз көреді. Имам Ал-Лакнауи рахимахуллах өзінің Зафрул Амани фи Мухтасар аль-Джурджани атты кітабында айтады. 98-ші бет. وله أمثلة كثيرة لا تخفى على ماهر فن في الفقه. على ماهر فن الفقه فمن ذلك. Оған көптеген мысалдар бар дейді. Сон мысалдарынан ما ذكره أصحابنا يعني حنفилердің айтқаны дейді. أنه يستحب للمؤذن أن يترسل في الأذان ويحذر أن يسرع في الإقامة. Муаззин адамға, азан айтушы адамға азанды жай айту, иқамат айтқан кезде тезірек айту мустахаб деп айтқан деді. Оған дәлел ретінде имам Тирмизидің хадисін келтірген. وَاسْتَدَلُّ لَهُ بِحَدِيثٍ رواه الترمذي عن عبد المنعم ابن نعيم عن يحيى ابن مسلم عن الحسن وعطاء عن جابر أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لبلال فقام الرسول صلى الله عليه وسلم بلال غيتقن يا بلال إذا أذنت فترسل في أذانك وإذا قمت فاحذر. Егер азан айтсаң, жай айт, созып. Егер иқамат айтсаң, тез айт деген. وَجَعَلْ بَيْنَ أَذَانِكَ وَإِقَامَتِكَ قَدْرَ مَا يَفْرَغُ الْأَكِلُ مِنْ أَكْلِهِ. Және азаны мен иқаматтың арасында сондай уақыт қалдыр. Тамақ жеп жатқан адам тамағын жеп болатындай. وَالشَّارِبُ مِنْ شُرْبِهِ. Бір нәрсе ішіп жатқан адам ішіп болатындай. وَالْمُعْتَصِرُ الْمُحْتَاجُ لِقَضَاءِ الْحَاجَةِ. وَالْمُعْتَصِرُ إِذَا دَخَلَ لِقَضَاءِ الْحَاجَةِ. Және дәретке кірген адам сол дәретін алып шығатындай мүмкіншілік. وَلَا تَقُومُوا حَتَّى تَرَوْنِي. Және мені көргенше тұрмаңдар деген. Имам Тирмизи айтады: هذا حديث لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث عبد المنعم وهو إسناد مجهول. Бұл хадис тек қана осы жолдан ғана білеміз, және оның иснады белгісіз деген сөз айтады. Яғни хадис даиф. Бірақ имамдарымыз соған негізделіп осы нәрсені мустахаб дейді. Осы нәрсені мустахаб дейді. Сол сияқты бағана қазір біз айтып кеткен мойын сүрту мәселесінде де. Мойын сүрту мәселесінде де имамдарымыз оны мустахаб деп айтады. Себебі оған қатысты даиф хадис келген. Даиф хадиспен амал етудің тағы бір түрі, немесе тағы бір орны, ол егер хадисті үммет қабылдаған болса, және оған амал еткен болса, оның санады даиф болып келуі мүмкін. Бірақ егер үммет соған амал еткен болса, онда ол тасхих, соны сахих деп білу болып есептеледі. Мысалы, имам Суюти рахимахуллах өзінің ат-таъақубат аля ал-мавдуат атты кітабы 12-ші томда айтады: من جمع بين الصلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. Кім екі намаздың арасын ешқандай үзірсіз жинаса, үлкен күнә істепті деген хадис. أخرجه الترمذي, имам Тирмизи келтіреді. وقال, және айтады: العمل على هذا عند أهل العلم. أهل العلم білім иелері осы хадиспен амал етеді деді. имам Суюти айтады: فأشار بذلك إلى أن الحديث اعتضد بقول أهل العلم. имам Тирмизи бұл жерде бұл хадис даиф болғанымен білім иелерінің амалымен қуатталып жатқанына ишара жасап жатыр. وقد صرح غير واحد بأن من دليل صحة الحديث قول أهل العلم به وإن لم يكن له إسناد يعتمد على مثله. және көптеген ғұламалар айтқан деді. Бір хадистің сахих болуының дәлелі сол хадистің мағынасымен имамдарымыздың, яғни білім иелерінің фәтуа беруі. О арқа сүйейтін сенімді иснады болмаса да деді. Иснады болмаса да. Иснад яғни тізбек. Равилердің тізбегі? Оның ішінде әлсіздер болуы мүмкін, тағы да басқа. Енді арқа сүйейтіндей санат болмаса да, жарайтын санат болмаса да, егер білім иелері сол мәселе бойынша сол хадиске сүйеніп фатуа берсе, онда ол хадис әхл илм, білім иелерінің ол хадиспен фатуа беруі
сол хадисті тассах, яғни сахих деп білуі болып есептеледі. Бұны имам Суйути рахмахулла ат-Таъақубат алал мавдуат кітабында айтады. Және екінші кітап Тадриб ар-Рауида айтады 24-ші бетінде: "Юхкаму лил хадиси бис-сиххати иза талаққаху ан-насу бил-қабул ва иллам якун лаху иснадун сахих." Кейбір ғұламаларымыз айтқан дейді, егер адамдар, яғни ғұламалар бұл жерде хадисті қабылдаған болса, оның сахих санады болмаса да, ол хадис сахих деп есептелінеді деп айтқан дейді. Соған бір мысал. Дәретсіз Құран ұстамау мәселесі. Дәретсіз Құран ұстамау мәселесі. Оған аят бар. Бірақ аяттың дәретсіз адамның Құранды ұстау мәселесіне қатысты екенінде ихтилаф бар. Мысалы, Құранда аят бар: "Ла ямассуху иллал мутаххарун." Құранды тек қана таза болғандар ұстайды. Бұл жерде ол Құран біздің арамыздағы Құран кітаптар ма, немесе китабы макнун ба, ғұламалардың арасында ихтилаф бар. Егер ережеге салатын болсақ, ад-дамир яуду иля aqrabil mazkur. Мысалы, дамир деген бар ғой, ха, ху деген сияқты. Ең жақын есімге қайтады. Ең жақын захир есімге қайтады. Бұл нахудағы ереже. Енді аятқа қарайтын болсақ, иннаху ла Құр'анун карим. Ол Құран фи китаби макнун. Китабы макнунда ла ямассуху иллал мутаххарун. Он тек қана таза болғандар ғана ұстайды. Тәфсирінде көпшілік муфассирлер, яғни періштелер ғана китабы макнунды ұстай алады дейді. Себебі ху бұл жерде китабы макнунға қайтып жатыр дейді. Енді кейбір ғұламалар ол китабы макнундағы Құранды тек қана таза болған періштелер ұстағандай, бұл жер бетіндегі Құрандарды тек қана таза болған адам ұстау керек деді. Яғни ишарат. Тікелей дәлел емес. Енді бұған хадис бар. Ла ямассул Құр'ана мухдис. Дәреті жоқ адам Құранды ұстамасын деген. Сол хадис жайында имам Абу Умар Юсуф ибн Абдул-Бар рахимахулла айтады. Негізі бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның өзінің қазысына жазған кітабында келеді. Яғни хат. Имам ибн Абдул-Бар айтады: "Хаза китабун машхур инда ахли сияр." Бұл кітаптың жазылғаны, бұл хаттың жазылғаны сира ғалымдарында өте әйгілі нәрсе деді. "Ма'руфун ма фихи инда ахли ал-илм. Мa'рифатан юстагна би шухратиха анил иснад." Және білім иелерінің арасында да бұл сондай әйгілі нәрсе, сон әйгілік соншалықты иснадты да қажет етпейді деді. Иснадты да қажет етпейді. Міне мысалы, тарихта өткен оқиғалар бар. Өте мәшһүр. Дүниежүзілік, мысалы, екінші дүниежүзілік соғыстың болған. Сізге біреу келіп айтса, екінші дүниежүзілік соғысы болды десе, соған кім айтты саған, оны қайдан білесің? Саған кім хабар берді? Оған кім хабар берді? Оған кім хабар берді? Деп оны сәнәдін іздемейсіз ғой, сол соғыста қатысқан адамға дейді. Ол тарихта ол мәшһүр нәрсе, әйгілі. Ол жерде санат сұрап жатудың өзі негізі орынсыз. Имам ибн Абдул-Бар айтады, бұл жерде юстагна би шухратиха анил иснад. Иснадты қажет етпейді, сондай мәшһүрлігі. Лианнаху ашбаха ат-таватура фи маджиих. لتلقي الناس له بالقبول والمعرفة. Және ол келуінде мутаватир секілді дейді. Адамдар оны қабылдаған үшін адамдардың арасында ол өте әйгілі мәселе болғандықтан дейді. Және егер адамдар оны қабылдаған болса, онда санадының сахих болып жатуы шарт емес. Егер ғұламаларымыз ол мәселені қабылдап, сол мәселемен сол хадис бойынша үкім берген болса. Имам ибн Абдул-Бар рахимахулла айтады, өзінің Истисар кітабында, имам Бухаридің «Хуат-тахур мауху ал-хиллу майтатух» теңіз жайында сұралған кезде, оның суы таза, өлексесі адал деген хадисті имам Бухари сахих деп деген кезде
Сол мәселені келтіреді, айтады. Wa ahlul hadith la yusahhihuna mithla isnadihi. Негізі хадис ғұламалары бұндай иснаттарды сахих деп есептемейді деді. Енді бұл жерде бұл кісінің сөзі дұрыс емес. Себебі басқа ғұламалар барлығы бұл хадис негізі сахих деген. Енді бұл кісінің өзінің ижтихады. Бізге керегі бұл жер емес. Бізге керегі лакиннал хадиса инди сахих. Бірақ сондай болса да хадис мен үшін сахих деді. Лианнал уламаа талаққауху бил қабул. Себебі ғұламалар оны қабылдаған деді. Ғұламалар оны қабылдаған. Имам Абу Исхақ ал-Исфарайни рахмахуллах айтады: "Ту'рафу сиххатул хадис иза истухира инда аимматил хадис биғайри накирин минхум." Егер білім иелерінің арасында мәшһүр болса хадис, онда сонымен сахихтығы білінеді деді. Имам Ибн Хаджар рахмахуллах өзінің Алифсах аля нукат ибн Салах атты кітабында айтады: "Ва мин жумлати сифатил қабул ан яттафиқа ал-уламау аля ал-амали бимадлулил хадис." Мақбул, яғни қабыл етілетін хадистің сифаттарынан ғұламалардың сол хадиспен амал етуі дейді. "Фаиннаху юқбалу хатта яджиб ал-амалу бих." Ол хадис қабыл етіледі, және амал ету уәжіп болады деді. وقد صرح بذلك جماعة من أئمة الأصول. Және усул ғұламаларда бұны айтқан деді. ومن أمثلته قول الشافعي. Оның мысалдарынан имам Шафиғидің сөзі. وما قلت يعني في تنجيس الماء بحول النجاسة فيه من أنه إذا تغير طعم الماء أو ريحه أو لونه يروى عن النبي من وجه لا يثبت أهل العلم أهل الحديث مثله لكنه قول العامة لا أعلم بينهم اختلافا. İmam Şafii айтады: судың көп мөлшердегі судың нәжіс болуына қатысты айтады. Қашан ол нәжіс болады, көп мөлшердегі су? Егер үш сипатының бірі өзгерсе, түсі, иісі, дәмі, сол үш сипатының бірі өзгерсе, нәжіс болып есептеледі. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай жолмен келеді дейді. Әхлул хадис ондай санатты негізі сахих деп есептемейді дейді. Бірақ ол барша ғұламалардың фәтуасы, олардың арасында бұл мәселеге қатысты ихтилаф білмеймін дейді. Бұл мәселеге қатысты ихтилаф білмеймін. Имам Ал-Камал ибн Ал-Хумам Фатх Ал-Қадир атты кітабында айтады. Китаб Ат-Талақ, яғни Талақ кітабында 3-ші том 143-ші беті. Фатх Ал-Қадир бұл Хидаяның шархы. Сонда айтады: "Талақул амати синтан ва иддатуха хайдатан" деген хадиске қатысты. Ама яғни күң. Күңнің талақы екеу және айддасы 2 хайыз деген. Басы бос адамныңкі 3, басы бос әйелінікі 3 хайыз, 3 талақ. Бірақ аманыңкі, яғни күңніңкі 2 талақ, 2 хайыз. Және егер мысалы күң зина жасайтын болса, оған 50 дүре соғылады, 100 дүре соғылмайды. وعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. Құранда айтып келеді. وعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. Басы бос, бұл жерде мұхсанат, күйеуге шықпаған, бірақ басы бос әйел жайында айтылады. Күйеуге шықпаған күң емес әйел жайында. وعليهن күңдерге نصف ما على المحصنات من العذاب. Сол басы бос әйелдерге берілетін жазаның жартысы дейді. Яғни көп нәрседе күңнің үкімі басы бос әйелдің үкімінің жартысы жүреді. Мына жерде де соған қатысты хадис. Имам Абу Дауд, Имам Тирмизи, Ибн Маджа деген Дарақутнилар келтіреді. Имам рахимахуллах Камал ибн Ал-Хумам осы хадисті біраз ғұламалардың даиф деген келтіреді, одан кейін айтады: ومما يصحح الحديث أيضا عمل العلماء على وفقه. Және хадисті сахих қылатынның бірі бұл жерде ұламалардың сол хадиспен амал етуі дейді. Бұндай хадистер өте көп. Мысалы, ла васията ли варис. Бұл хадисте мирас алушыға өсиет жоқ деген хадис. Бұл хадис васия аятын мансух қылады. Кутиба алейкум иза хадара ахадакум мауту ин тарака хайранил васия деген аят бар. Сол аятты
мансух қылады. Негізі бұл хадис даиф, бірақ ғұламалардың барлығы оны қабылдаған. Сол сияқты Ал-Қатилу ла ярис имамдарымыз келтіреді. Ал-Қатилу ла ярис деген Ал-Қатилу ла ярис өлдірген адам мирас алмайды деді. Біреу екінші біреудің мирасқоры болса, бірақ оны өлдіріп қоятын болса, мирастан махрум болады. Мирастан махрум болмайтын болса, ертең әрбір мирасқор өзінің мирас қалдыратын адамын өлдіріп, тезірек мирасқа қол жеткізуі мүмкін. Және сол сияқты завещание қалдырған адам да сондай. Біреу-біреуге уасия жазады ғой. Уасия деген ол сондай құжат. Уасия жазған адам өлгеннен кейін күшіне енеді. Завещание деген сол. Бұл жерде де ғұламаларымыздан қияс қылып, егер завещание қалдырған адамды қалдырылған адам өлдіретін болса, завещаниядан махрум болады деді. Мысалы, бір адам өзінің бір досын жақсы көрді, оған жақсы қызмет еткен, сөйтіп, менің мал мүлкімнің 3/1 бөлігі саған деді. Ол бай адам. Осыған өсиет деді. Өсиет етіп қалдырып жатыр. Енді өлгеннен кейін оған өтеді. Себебі адам өзінің артында қалған мал мүліктің тек қана 3/1 бөлігіне ғана өсиет жаза алады. Басқа 2 қалған бөлігі ол мирасқорларына. Бізде заңдарда түгелімен завещание жазып беруге болады. Бірақ шариғатта ондай емес. Алла субхана ва тағала бекітіп беріп қойған мирасты ешкімнен ала алмайды. Бізде қазіргі кезде, мысалы, енді ол келісіп жатса болады ғой, бірақ бізде біреу қайтыс болса, оның артында қалған дүниесін әпке қарындастары, басқасы бәрі жиналып алады да, отырып алып бөліседі. Мә мынау саған, мынау саған, мынау деп, алтындары болсын, басқасы болсын. Негізі бұл шариғатқа қайшы нәрсе. Шариғат қайшы, бұлай болмайды. Ол әпке қарындас бұл жерде, оның балалары басқасы тұрған кезде, көп жерде ол мирасқа кірмейді да. Негізі бұл шариғатымызда дұрыс емес. Бұл харам нәрсе. Келісіп жатса, иә. Ол үйінде негізі балалары бөлісу керек. Бірақ енді бізде көбінше кішісіне соның қолында болғанда қалдырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан келеді. Ал-Қатилу ла ярис деген. Бірақ ол хадистің өзі де даиф. Ол хадистің өзі даиф. Бірақ имамдарымыз сол хадиспен амал еткен. Сол сияқты. Кімге құсық келсе дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан келетін хадис: "Ман зарa'аху ал-қай'у ва хуа сайм фалейса алейхи ал-қада." Яғни құсық өзінен өзі келсе, онда ол қайтып өтемейді дейді. "Ва ин истақа'a фаляқди." Егер өзі құсатын болса, онда өтесін дейді. Имам Ибн Хаджар Фатхул Бариде осыған қатысты айтады. Аха. Қала ал-Бухари лам ясих. Бухари бұл хадис сахих емес дейді. Имам Тирмизи ғариб дейді. Бірақ одан кейін айтады: "Ва ла ясиху иснадуху алейхи ал-амалу инда ахли ал-илм." Бірақ ахли ал-илм сонымен амал етеді дейді. Бухари, мысалы, Муслимде келеді, Тирмизде келетін тағы да хадис бар. Әкесі баласын өлдіріп қоятын болса, әкесінен өш алынбайды, кек алынбайды, білесіздер оны. Және әкесі баласын қазып қылатын болса, яғни ар намысына тіл тигізетін болса, онда оған дүре соғылмайды. Егер сіз басқа адамға жала жабатын болсаңыз, фажлидухум саманина жалда. Зинада айыптайтын болсаңыз, оған 4 куә келтіре алмасаңыз, соның зина жасағандығына, онда сізге дүре соғылады. Бірақ әкесі баласын айыптайтын болса, дүре соғылмайды. Әкесі баласын өлдіріп қоятын болса, кек алынбайды. Кек алынбайды. Бұл бүкіл ғұламаларда. Бүкіл ғұламаларда солай. Енді оған қатысты Тирмизде келетін хадис бар. Имам Тирмизи рахмахуллах ва лайса иснадуху би сахих дейді. Бірақ иснадуы сахих емес дейді. Бірақ артынша айтады: "Вал амалу аля хаза инда ахли ал-илм." Бірақ білім иелері осы хадиспен амал етеді дейді. Яғни бұл сөздерден біздің түсінетініміз, даиф хадистің көп деген жерлерде өзіндік қызметі бар атқаратын. Бұның қызметі бар. Даиф хадис дегеніміз ол мауду хадис емес. Сол үшін де ғұламаларымыз, егер ол түгелде мауду болғанда, оның кітаптарынан
әлдеқашан шығарып тастар еді, бірақ оны ешкім шығарып тастаған жоқ. Қазіргі кезде, біздің кезде даиф пен маудуаты бірдей қылып, кейбіреулер бір картинкаға тығып тастап жатыр. Мысалы, осы 20-шы ғасырда жазылған кітаптардың бірі. Силсилатул ахадифи даифа уал маудуа дейді. Кімнің кітабы? Иә. Сол кітабында маудуа пен даифты бәрін бір силсилада, бір қатарда келтіре салған бар. Даифтың осындай шариғатымызда орны бар өзінің. Кейде даиф екенін келсін. Кейде даиф бола тұра, ғұламаларымыздың бәрі оны қабылдап алады. Имам осы мәселеге қатысты имам Мухаммад Ануар Шахил Кашмири рахмахуллах, үлкен ханафи мухаддис ғұламаларынан, өзінің Файдул Бари аля Сахих Бухариға жазған шарх кітабында айтады. وبحث فيه ابن القطان أن الحديث الضعيف إذا انعقد عليه الإجماع هل ينقلب صحيحا أم لا. Имам Ибн al-Qattan осы мәселені іздеген деді. Егер даиф хадистің төңірегінде ижма болатын болса, яғни амал етілуге, ол хадис сахихқа айналып кетеді ме деген. Және айтады: "Вал-машхуру ал-ан 'инда al-muhaddithin аннаху ябқа аля хали." Қазіргі кездегі біздің мухаддистердің арасында машхур болғаны, жоқ, ол өз халінде қалады деді. "Вал-умдату 'индахум фи хадha al-баб ala huwa hal al-isnad faqat." Олардың бұл мәселеде қатты көңіл бөлетіні ол иснады ғана деді. Иснады даиф па болды, ол даиф болып қала береді деді. "Фала яхкумуна bis-сиххати аля хадитин фи иснадихи равин даиф." Егер иснадында даиф риwayat етуші болатын болса, оны олар сахих деп алмайды деді. وذهب بعضهم إلى أن الحديث إذا تأيد بالعمل ارتقى من حال الضعف إلى مرتبة القبول وهو الأوجه عندي وإن كبر على المشغوفين بالإسناد. Енді менде дейді, егер хадис амалмен қуатталса, онда ол мақбул, яғни қабыл етілетін хадистің дәрежесіне көтеріледі деді. Бұл санатқа қатты жабысып қалатын адамдарға ауыр терсе деді. وَاعْتِبَارُ الْوَاقِعِ عِنْدِي أَوْلَى مِنَ الْمَشْيِ عَلَى الْقَوَاعِدِ. Себебі реальны жағдайға қарау мен үшін ережемен жүруден маңызды дейді. Ережемен жүруден маңызды дейді. Себебі егер сол уақиғаға, яғни реальны қарап көретін болса, ғұламалардың барлығы мысалы әлгі айтып жатқан хадистермен амал етеді. Ондай болатын болса, сол реальності қабылдау ережемен жүруден де маңызды дейді. وإنما القواعد للفصل فيما لم ينكشف أمره من الخارج على وجهه فاتباع الواقع أولى والتمسك به أحرى. Себебі ереже дейді, ереже ашылмаған нәрсені ашып беру үшін дейді. Ал бірақ ол хадис бар, даиф, бірақ ғұламалардың барлығы онымен амал етіп жатса, онда ол жерде ереженің қажеті жоқ дейді. Енді имам соның шәкірті имам Мухаммад рахимахулла айтады. Осы имамның сөзіне таалиқ жасап айтады. ولا تكن كما قيل حفظت شيئا وغابت عنك أشياء فإن الشيخ قرر مراده من تلك الكلمات فيما مر فلا يريد به هدر باب الإسناد كيف ولولاه لقال من شاء ما شاء. Yani бұл жерде шәкірт айтып жатыр. Имам Ануар Шахил Кашмир рахмахулла бұл сөздермен санаттың ешқандай маңыздылығы жоқ деп айтып жатқан жоқ деді. Санат біздің дінімізде өте маңызды. Дінімізде өте маңызды. Себебі санат болмағанда әркім өзінің қалағанын айтар еді. Бізде өзі басқа үмметтерден біз ерекшелейтін нәрсе, біздің имамдарымыз тарихта да бір хабарды келтірсе де, тафсирде де, даже анекдот келтіріп жатса, анекдоттың да иснадын айтады. Мысалы, имам Ибн Джаузидің кітабы бар, Ахбар ал-Хамқа вал Муғаффалин, ақмақтардың хабарлары деген, және Ахбар ал-Азкия, және ақылдылардың, зеректердің хабары деген сияқты кітаптары бар. Ішінде күлкілі әңгімелер келтіреді. Бірақ соның өзінде де иснадпен келтіреді. Мынадан естім, мынадан естім, мынадан естім деп. Соның ішінде бір келгені муғаффалдардың бірі, яғни ақмақтардың бірі, қайтыс болайын деп жатқан адамға талқин жасапты. Талқин деген жанында отырып ла иляха илlallah деп айту. Өзі илля сөзінен кейін
Мысалы, илля лил истисна дейді. Дұрыс па? Исключение жасау үшін. Егер алдында нафи келетін болса, онда ол хаср. Алдында нафи келетін болса, хаср. Нафи келмесе, онда ол истисна мансуб болады. Яғни фатха қойылады. Мысалы, kullu ummati halka, kullu ummati muafa illa al-mujahirин. Тек қана күнәларын жария етушілерден басқа дейді. Бұл жерде ол истисна. Ал егер алдында нафи келетін болса, ла деген сияқты, онда ол нафи болады. Мысалы, ла илаха иллаллаху. Илля бұл жерде истисна емес, бұл жерде хаср дейді оны. Енді хаср болғандықтан да бұл жерде алдында нафи ла келгендіктен де иллаллаху деуге болады, иллаллаха деуге болады. Яғни екеуі де жайыз. Бірақ иллаллаху күштірек. Соны бір адам талқин етіп жатып айтыпты. Қайтыс болып жатқан адамға, енді өлім төсегінде жатқан адамға жанында отырып алып, «Құл ла илаха иллаллаху әу иллаллаха», яғни «Ла илаха иллаллаху» деп айт, немесе «Иллаллаха» деп айт, бірақ «Сибауай иллаллаху» күштірек деген деп жанында отырып алып, өлімде жатқан адамға солай айтып жатыр. Сонда жанында бір отырып айтады еді. Бірінші мәрте өлімде жатқан адамға наху үйреткен адамды көрдім деп айтады. Мысалы, тағы біреуі бір адам имамдыққа шығыпты. Сөйтіп, ғайрил мағдуби алейхим вәлә заллин деп, бізде зат дейді ғой әлгі таяқшасы бар үстінде, вәлә заллин деп оқыпты. Сөйтсе артында тұрған біреу шыдаймай кеткен ғой, тәжвидке қатты көңіл бөлетін адам болса керек, арқасынан бір теуіпті. Сөйтсе анау «Әй, бахри» деп айтады деді. Бахри деген, арқам деген сөз. Бірақ о негізі бахр дегенде захр, зымен жазылу керек та. Ал олан датпен айтып жатыр. Сөйтсе артында тұрып айтады деді. Бахрыңнан датты алды, уәлә далинге қой, уәлә залинге. Сол кезде нормально боласың, арқаға ұрмайды деп. Енді ғұламаларымыз сондай хабарлар келтіргенде де санатпен келтіреді. Біз бұл жерде имамдарымыз ол санатты жоққа шығару емес. Бірақ дейді, егер хадис ғұламалар оны қабылдаса, онда ғұламалардың бәрі қабылдап онымен амал етіп жатса, онда не үшін бір әлсіз адам үшін біз ол хадисті тастауымыз керек дейді. Адамдардың, яғни амал етіп келе жатқаны ол ең үлкен дәлел емес пе дейді. Және шәкірт айтады, имам Мұхаммад ибн Юсуф аль-Баннури ұстазымызды естіттім дейді, ол да үлкен ғұламалардан. Сол кісі айтқан дейді. Имам Ануар Шах аль-Кашмир рахмахулла айтатын еді дейді. Кана ал-иснаду ли алла ядхула фид-дини ма лайса минху. Иснад діннен болмаған нәрсе кірмеу үшін дейді. Ла ли яхруджа минад-дини ма табата минху мин амали ахли al-иснад. Бірақ иснад иелерінің, яғни дінде бар нәрсені шығару үшін емес дейді. Дінде бар нәрсені діннен шығарып тастау үшін емес, дінде жоқ нәрсені дінге кіргізбеу үшін деп айтқан дейді. Бұл имам Ануар Шах аль-Кашмири рахмахуллахтың сөзі. Тағы бір мәселе бар. Даиф хадиске қатысты жалпы. Бірақ иншалла оны Алла насіп етсе, келесі дәрісімізде жалғастырармыз. Алла субхана ва тағала бәрімізге пайдалы білім насіп етсін, білімдерімізге амал қылуымызды, амалдарымыздың қабыл болуын насіп етсін. Субханакаллахумма бихамдик, нашһаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк.